Жылда осы күні 19 жыл бұрын тәжік ауған шекарасында ерлікпен қаза тапқан 17 жауынгерді еске алу шаралары өтеді. Шымкенттегі 65-06 әскери бөлімінде өткен осындай жиынға сарбаздар, ардагерлер, қоғамдық ұйым мүшелері мен мектеп оқушылары қатысты. Мақсатымыз тек отан қорғаушыларды ғана емес, бүгінгі жас ұрпақты елдік пен ерлікке тәрбиелеу дейді ұйымдастырушылар. Жиында бейбіт күннің батырлары да назардан тыс қалмады. Қазақстандық ішкі әскерлердің 17 жауынгері осыдан 19 жыл бұрын тәжік ауған шекарасында кескілескен шайқаста ерлікпен қаза тапқан еді. Халықаралық келісімдерге сәйкес барлығы 2000-нан аса сарбаз 1993-1999 жылдар арасында отан алдындағы борыштарын адал атқарды. Елдің атын ер шығарады. Жанқиярлық сол ерлік бүгінгі жас ұрпаққа да мұра дейді ұйымдастырушылар. Қазіргі таңда елбасымыз да осы жастарды патриоттық тәрбиеде өте көңіл бөліп атыр. Сондықтан қазіргі енді мақсат осы жаңғыз бүгінгі шарада емес, басқа осы ардагерлер ұйымына және осы әскери бөлім жаңағы басшыларымен бірге шараларды осы мектептерде, мынау оқу орындарында барып өзімізді шақырып өзіміз сондай шараларға қатысуымыз бар. Бұл 65-06 әскери бөлімінің қызметкері аға сержант Ринат Оштаев. Осыдан бірнеше жыл бұрын апатқа ұшырап отқа оранған автокөліктің ішінен екі адамды аман алып шыққан еді. Таяуда тағы бір азаматтығын танытты. Жеке көлігімен келе жатып Алматы-Шымкент тас жолының бойында хал үстінде жатқан аяғы ауыр әйелге көмек қолын созыпты. Ашатыр мен мұрнын неғылсам, сілі есім білмейді. Сонымен 103-ге звондадым, кетіп барасып сразу. Машатқа жеткен кезде уже 103 алдынан шықты. Скорый. Сонымен маркатет скорый тоқтатып, әйелді соған тоқтып, укол салды машина. Сәл есін жинатты, содан кейін алып кетті. Әркімнің борышы бұл адам көмектесу деген. Өзіміз міндетіміз адам көмектесу керек. Мұндай әрекеттерімді тіпті де ерлік деп есептемеймін. Әйтеуір осындай оқиғаларға тап келіп қалам деп жымияды Ринат. Ал аға сержантты ішкі әскерлердің оңтүстік әскери қолбасшылығы арнайы грамотамен марапаттапты. Болат Көгенайұлы, Нұрмахан Мұсатов, Ерболат Әбіш, Нұрмахан Бекмұратов, Шымкенттен.